Семейдің саяжай иелеріне көгөніс егуге тыйым салынды. Себебі бақша жерінен аса қауіпті зиянге санықталған. Сондықтан мамандар топырақты арнайы зертханада зерттеп көрмек. Ал талап орындалмаса, тұрғындарға айыппұл төлеуге тура келеді. Семей аумақтық инспекциясының өкілдері саяжай иелерімен кездесіп, тығырықтан шығудың жолын қарастырды. Нағыз бау-бақша егетін уақытта тұрғындар тығырыққа тірелді. Семейдегі Бобровка саяжай аумағында картоптың алтын түсті шымыр құрты табылды. Зиянкестің залалы орасан өсімдік атаулыны көктей солдырады, оған қарсы қолданылатын химиялық дәрінің бір келісі 8000 теңге. Ал жер телімін толық залалсыздандыру үшін әр саяжай иесі кеміне 20000 теңге жұмсауы тиіс. Тұрғындар болса, бұл әлдекімдердің ақша табу мақсатында әдейі істетіп отырған амал деп күдіктенеді. Медный купорос, известь, севоборон. 10 жыл бұрын тап осы зиянкесті дәріледім, бірақ көп ақша жұмсамадым. Ол кезде өнім азайып кетті. 10 түп солып, кеуіп қалды. Біраз өңдеген соң зиянкес жойылды. Бірнеше жыл бойы әктас қосып дәрі септім. Құрғақ түп болмады. Бір сотық жерден жоқ дегенде 500 кейде 700-800 келі өнім аламын. Жақын күндері топырақтан сынама алынып, зертханаға жіберіледі. Оған дейін ескертуге құлақ аспағандарға заң аясында айыппұл салынбақ. Есть закон о карантине растений. Өсімдіктерге карантин туралы заң бар. Инспекторлардың нұсқаулары сақталмаған жағдайда әкімшілік кодекске сай 20 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде айыппұл салынады. Қазір бұдан басқа да іргелес жер телімдеріне қайтадан тексеру жүргізіледі. Көршілер жерін тексеру үшін өзара келісуде. Біздің мамандар әдістемелік орталықпен бірлесе, өнім түсісімен келіп, қосымша топырақ үлгісін алып, карантиндік зертханада тексеретін боламыз. Жердің тозып кетуіне тұрғындардың өздері кінәлі дейді мамандар. Себебі топырақты жиі өңдеп отырған ешкім жоқ. Мәселен, саяжай телімдерінің 90% игерусіз жатыр. Людям разрешили временную регистрацию. Халыққа 2005 жылы уақытша тіркелуді ұсындық. Мұнда тұрғанмен саяжайдың мақсаты бағбандық. Олар жерді күтпейді. Жұрт азық-түлік пен көкөністерді төмен бағада алады. Ал арзан өнім тек Қытайдан әкелінеді. Өнімнің қалдықтарын лақтырып тастайды. Нәтижесінде жер тозады. Егер жер өңделсе, бұлай болмайтын еді. Өзге де саяжай алқаптары назардан тыс қалмады. Бас аяғы 2000 жер телімі тексерілді. Алайда әзірге қауіпті зиянкес тек Бобровкадан анықталып отыр. Раушан Сайлауғызы, Рыскүл Мадвасова, Серік Нұртаза, Қазақстан ұлттық арнасы, Семей.